Сәлеметсіздер ме оқушылар? География сабағына қош келдіңіздер. Бүгін біз әлеуметтік география, халықтар географиясы бөлімін зерделеуді жалғастырамыз. Сабағымызды бастамас бұрын экрандағы суреттерге назар аударайық. Суретте нелерді көріп отырсыздар? Я оқушылар, бұлар мешіт, шіркеу және храм. Яғни, діни сәулеттік құрылымдар немесе ғибадат ету орындары. Олардың әрқайсысы қандай дінге жатады? Қалай ойлайсыздар? Мешіт – ислам дініне, шіркеу – христиан дініне, және храм – буддизм дініне жатады екен. Оқушылар, сіздер діннің не екенін білесіздер ме? Дін дегеніміз жоғары күштерге табынуға негізделген мәдениеттің бір түрі. Әлемдік дін – бұл әртүрлі елдер мен континенттердің халықтары арасындағы таралған дін. Қазіргі кезде бұл термин тек үш дінді білдіреді – буддизм, христиан, ислам. Сонымен оқушылар, бүгінгі сабағымыздың тақырыбы қандай болмақ деп ойлайсыздар? Дұрыс болжам жасай алдыңыздар деп ойлаймын. Сабағымыздың тақырыбы – дүние жүзі халықтарының діни құрамы. Жоғарыда айтқанымыздай, дін – жоғары күштерге табынуға негізделген мәдениеттің бір түрі, ерекше дүние таным. Таралуына байланысты діндер рулық тайпалық, дүние жүзілік және ұлттық діндер болып бөлінеді. Рулық тайпалық путқа табыну – тотемизм, анимизм, фетишизм. Дүниежүзілік әлемге тараған буддизм, христиан, ислам. Ұлттық кейбір жеке елдерде тараған иудаизм, еврейлердің діні, индуизм, үндістердің діні және тағы да басқалар. Алғашқы діндер ұзақ даму эволюциясынан өтті. Оғанмен бірге дін де дамыды. Ендеше оқушылар, рулық тайпалық бөлінудің тотемизм, анимизм, фетишизм анықтамасына тоқтала кетейік. Тотемизм – алғашқы діндердің бірі. Тотемизм немесе табыну. Тотемизм адамдардың жануарларға, ағаштарға, құстарға, аңдарға ерекше бір қасиеттердің иесі ретінде табынуы. Сонымен қатар, түрік тектес халықтардың барлығы да ортақ табынған киелі, тотем жануарлары – әсем марал, көк бөрі, бүркіт екендігі бұрыннан белгілі. Көк түріктер мемлекетінің туында көк бөрінің, Шыңғысхан құрған Моңғол мемлекетінің байрағында сұңқардың суретінің болуы кездейсоқ емес. Анимизм – заттық дүние құбылыстарының жандылығын білдіретін термин, немесе жансыз дүниенің жаны бар деп түсіну және соған табыну. Анимизм терминін ғылыми қолданысқа ағылшын этнографы және мәдени антропологы Тайлор енгізген. Анимизмнің көрінісіне қазақы дүниетанымдағы киелі, қасиетті жер бедерлерімен атаулар жатады. Табиғат аясындағы мәдениет үшін қоршаған орта киелі таулардан, құтты өзендер мен көлдерден, ағаш бұталардан, тағы да басқалардан тұрады. Ағаштарға киелі деп шүверектер байлап кету және сол ағаштардан қандайда бір жәрдем қорған сұрау анимизмнің белгілері. Анимистік діни ұғымдар солтүстіктің аз халықтарында, нанайларда, ненецтерде, эвенклерде, хахастарда, буряттарда, тағы да басқа көбірек кездеседі. Фетишизм французша тұмар, қасиеттік күші бар зат дегенді білдіреді. Жансыз материалдық заттар тасқа, ағашқа, сүйекке, малдың бас сүйегіне, тіске, тағы басқаларға табыну, оларды қамқоршы көру. Көбінесе алғашқы қауымдық құрылыс, көне мәдениеттерге тән жансыз заттарға қасиетті деп табыну. Кейінірек тас мүсінді құдай, пұттар, ескерткіштер жасап оларға табыну. Дүниежүзілік діндерге тоқтала кетсек. Буддизм әлемдік діндер арасындағы ең көне дін. Ол біздің заманымызға дейінгі 6-шы ғасырда Үндістанның солтүстігінде пайда болды.
оның негізін салушы үнді ханзадасы Гаутама. Бұдан кейін оған Будда, яғни рухани таза деген ат берген. Буддизм діні оңтүстік шығыс Азияда көбірек таралған. Келесі дін христиан. Пайда болу уақыты жағынан христиан діні екінші орында. Әлемде ең көп тараған діндердің бірі. Христиан дінінің бір ерекшелігі, ол тек шіркеу түбінде өмір сүре алады. Библия христиан дінінің басты дерек көзі. Христиан діні Еуропада, Африкада, Австралияда аса көп таралған, бірақ бұл діннің ұстанушылары Африка мен Азияның кейбір бөліктерінде де бар. Бұл жерлерге ол еуропалықтардың миссионерлік қызметінің арқасында келген. Христиан діні католиктік, православиялық, протестанттық деп бөлінеді. Ислам діні буддизм және христиан діндерінен кейін келген дін. Ислам діні көбіне араб елдерінде таралған. Ол 7-ші ғасырда Арабия түбегінде пайда болған. Негізін салушы Мұхаммед пайғамбар. Ұстанушының бой ұсынушы деген мағына білдіретін атауына байланысты, бұл дінді кейде мұсылмандық деп атайды. Буддизм және христиан діндерінен кейін келген ислам аталып өткен діндер негіздері бойынша ұқсастығы бар. Мұсылмандардың көпшілігі Азияны оңтүстігі мен солтүстік Африкада тұрып жатыр. Ең ірі ислам мемлекеті Индонезия. Азия мен Африканың 30 мемлекетінде ислам мемлекеттік дін ретінде қабылданған. Мысалы, Египетте, Иранда, Иракта, Мароккода және тағы да басқа. Қазақстанда, Орта Азияда, Ресейде ислам діні кеңінен тараған. Әлемде 8 ұлттық дін бар. Индуизм, джайнизм, сикхизм, конфуций, зороастризм, синтоизм, даосизм, иудаизм. Оқушылар, сіздер дін туралы көптеген мәліметтермен таныс болдыңыздар. Енді осы алған білімдеріңізді пайдаланып тапсырмаларды орындауға кірісіңіздер. Тапсырмаларды орындау барысында дескрипторларды пайдалану керектігін естен шығармаңыздар. Бірінші тапсырма. Әлем діндері картасын пайдаланып, олардың қайсысы әлемдік дінге, қайсысы ұлттық дінге жататынын анықтап, кестені толтырыңыздар. Орындап болсаңыздар, өз жауаптарыңызды экранда көрсетілген дұрыс жауаптармен салыстырып көріңіздер. Жарайсыздар. Келесі тапсырма. Елдерді діни сенімдермен сәйкестендір. Сіздерді сәйкестендіру тапсырмасын дұрыс орындады деп ойлаймын. Олай болса, жауаптарыңызды тексеріп көріңіздер. Енді кезекте үшінші тапсырма. Тұжырымдамалық кестені толтырыңыздар. Бұл тапсырманы да орындау кезінде төмендегі дескрипторларды пайдаланасыздар. Жарайсыздар, орындап болсаңыздар, өз жауаптарыңызды экранда көрсетілген дұрыс жауаптармен салыстырып көріңіздер. Керемет оқушылар! Сіздер барлық тапсырмаларды қатесіз орындады деп сенемін. Сонымен оқушылар, сіздер бүгінгі сабақта әлем халқының діни құрамын анықтауды үйрендіңіздер. Діндердің таралу географиясын білдіңіздер. Осымен сабағымыз аяқталды. Назарларыңызға рахмет. Сау болыңыздар.